Хабарымызды жалғастырамыз. Мамыр мен маусым айлары басталысымен шахарымыздың көшелерін теректердің ақ мамығы басады. Ұшқан ұлпалар адамдардың көзіне құлағына кіріп мазасыздық тудыратыны тағы бар. Әсіресе мамықтың салдарынан өрт саны ұлғаю мүмкін. Тілші тарқатсын. Терек ағашы өзгеде өсімдіктер сынды күннің жылынуымен бір жара бастайды. Гүлде уақыты жас шығысымен басталады. Терек басқа ағаштармен салыстырғанда қаланың ауасын шаңнан және улы газдардан жақсы тазартып жылдам өсет. Алайда теректен келетін зиян жас шықса болды мамық шашат. Бүгінде қаланың көшелерін ақ мамықтар басып жатыр. Бұл ақ ұлпа аллергиясы бар адамдардың мазасын қашыруы мүмкін. Салдарынан олар көп тітіркеніп түшкіре бастайды. Ал биолог маманның айтуынша аталмыш ағаш мамығы аллергия тудырмайды. Я как биолог считаю, главная проблема это только... Мен биолог ретінде бұл терек мамықтарының зияны тек қана өрт қауіптілігі деп айта аламын. Ал басқа проблемалар тұрғысынан айтатын болсақ, ол жағымсыз, әрі тітіркендіреді. Бірақ ғалымдар бұл теректің аллергия тудырмайтындығын дәлелдеген. Не вызывает. Қалаларды тезірек көгалдандыру мақсатында теректер 50-ші жылдардың басында жойылған ағаштардың орнына егілген болатын. Ол әдемі болғанымен терек мамығы бүгінгі күнге дейін қиындық тудыруда. Биолог маман бұл ұлпа терегінің бұрыннан отырғызылмайтындығын қоса айта кетті. Сондай-ақ бұл кезеңде шыдамдылық танытуға шақырады. Просто надо перетерпеть это время. Бұл кезеңге сабырлық танытуымыз керек, және өрттің алдын алу шаралары жасалу керек. Сонымен қоса халыққа еш алаңдаудың қажеті жоқ екендігін айтқым келеді. Себебі бұл теректер енді отырғызылмайды. Жаз мезгіліндегі өрттің жиілеу себептерінің бірі осы мамықтар. Терек мамығын өртеуді қызық көретін балалар оның тұтанып ірі нысандар мен автокөліктерді шарпуы мүмкін екенін білмейді. Баланы қойып ересектердің өзі бұл жағдайға немқұрайлы қарайды. Мысалы, жанып тұрған шылымды жерге тастай салудың арты алапат өртке әбден алып келуі мүмкін. Ал мамықтың өртенуіне сәл ғана шоқ жетіп жатыр. Қазіргі кезде осы аулаларда автокөліктер тұрақтарында дер кезінде уақытылы тазалау. Терек мамығын неге сеніз өздеріңіз білесіз, ол тез жанады. Осы ауа райының ысуына байланысты өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамыз. Балаларды қараусыз қалдырмауға, мына терек мамығын тазалауға уақытылы, мына құрғақ шөпті және қоқыстарды жақпауға. Өрт қауіпсіздік ережелерін, ең қарапайым ережелерін сақтауға шақырамыз. Айта кетейік, былтырғы жылы үлпектің салдарынан 35 дерек тіркелген. Осыған орай төтеншеліктер қала жұртшылығын абай болуға шақырады. Әсем Оразбекқызы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.